Облыс орталығына айналған Түркістанда дәл қазір 85 көпқабатты тұрғын үй, 56 әлеуметтік нысанның және 29 инженерлік коммуникация жүйесінің құрылысы жүріп жатыр. Барлық құрылыс жұмыстары Түркістан облысының мемлекеттік сәулет құрылыс бақылауы басқармасының қатаң бақылауында. Бұл басқармаға 2019 жылы жалпы 752 нысанның құрылыс монтаждау жұмыстарын бастауға хабарламалар тіркелген. Оның ішінде 445 нысан бюджет қаражаты есебінен, 307 нысан жеке кәсіпкерлер қаражаты есебінен салынуда. Басқарма заң талаптарын белшесінен басқысы келгендердің жолын кесіп, оларға айыппұлдар салынған. Заң талаптарын сақтамай салынған құрылыс және салынып жатқан объектілерге біз үнемі бақылау жасап, арыз шағымдың жағдайда болып жатқанда тексеріп өткізіп жатамыз. Бүгінгі таңда 2019 жылы атқарылған 69 бюджеттік және 144 жеке кәсіпкер барлығы 213 нысанға тексеру жүргізілді. Тексеру қорытындысымен анықталған заңбұзушылықтар негізінде Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзу кодексінің сәйкес 485 хаттамамен сол мекемелерге шара көрінді. Бюджет қаражаты есебінен салынды, құрылыс нысандарына 104 хаттама толтырылып, 4 әкімшілік іс сот қарауына жолданды. Ал 100 әкімшілік іс бойынша басқармамен өзіміз тарапынан айыппұл салдық.